Әдеп әліппесі. Туыстық қарым-қатынасқа мән беру дінімізде міндетті амалдардың қатарына жатады. Алла Тағала Құранда туыспен тату болуды әмір еткендіктен, бұл байланысты үзу үлкен күнә саналады. Бұл бағдарламамызда біз туыстық қатынастың қаншалықты маңызды екеніне тоқталып, сонымен қатар туыстармен араны үзудің жазасы қаншалықты ауыр екендігін айтып өтпекпіз. Туыстық қарым-қатынас әдебі. Бізге жеткен шариғи мәтіндерде кімде кім Алла Тағаламен байланысын күшейткісі келсе, туыстарымен қарым-қатынасын жақсартуы қажет екендігі айтылады. Ал қандай да бір пенде туыстарымен арадағы байланысты үзсе, Алла да ол адаммен байланысын үзеді. Туыстар деген кімдер? Ең әуелі осыған тоқталайық. Әке жағынан және анасы жағынан болған кісілердің барлығы, яғни өзіне туыс болады. Және өзінің бауыры, оның ішінде анасы, қарындасы, былай айтқанда жағы жиендері оқысының, осылардың барлығы не қылады? Адамның яғни туысы болады. Айтады, мынау адамдардың дұғасы қабыл болмайды, егер туысқанмен қарым қатынасын үзген болса дейді. Сондықтан да мынау туысқанмен қарым қатынасты әрдайым бірге болып, бұл адамның арасында бір жібек жіп болады, қосып тұрған. Сол жібек жіп үзілсе, яғни бір-бірін ренжітіп қойса, үзілсе ол қанша жалғағанмен түйін болып тіреле береді дейді. Аллах Тағала айтады Құран Кәрімнің Хужурат сүресінде: "Иннамал муъминуна ихватун" дейді. Расында мұсылмандар туыс бауырлар дейді. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің хадисінде айтады: "Ал муъмину лил муъмини калбуниян" дейді. Мұсылман мұсылманға бір ғимарат тәрізді дейді. Яшудду бағдухум бағды. Олар бір-бірін біріктіріп, бекем етіп тұрады дейді. Бұл енді Аллах Тағаланың және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисіне алатынымыз жалпы мұсылмандардың бір-бірінің арасындағы қарым-қатынастары. Яғни Аллах Тағала ислам дінін, өзінің дінін осы мұсылман кісілер мен мүминдердің арасындағы бір-біріне деген тығыз байланыстары арқылы жер бетіне исламды жаюды әмір етті. Жақын туыспен тату болу. Туыс адам қан жағынан қаншалықты жақын болса, соншалықты ол кісімен байланысымызды жақсарту мен күшейтуге міндетті боламыз. Әрине, туыстардың арасынан бізге ең жақындары ата әжеміз, әкеміз бен анамыз, бауырларымыз бен әкеміз бен анамыздың бауырлары. Бұл кісілерді біз таңдамаймыз. Бұл кісілерді Алла біздің тағдырымызға жазғандықтан, жақсы болса да, жаман болса да, олармен тату болу бізге міндет. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бір сахаба келіп: "Я Расулулла, маған жәннатқа жақындататын, жәннатқа кіргізетін, тозақтан алыстататын бір амалды айтшы" дейді. Сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям: "Құлшылығыңа бекем бол, Аллаға серік қоспа, және де намазыңа бекем бол, оразаңа бекем бол, және де туыстық қарым-қатынасты үзбе" деп айтады. Сондықтан Алла Тағала және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бұйырғандай, мұсылман адам еш уақытта туыспен қарым-қатынасын үзбейді. Туыстың қалым білу, туыстың барып ауырып қалса, болмаса бір жағдай болса, барып қалын сұрау сіздермен біздерге міндет. Бірде Алла елшісіне саллаллаху алейхи ва саллям: "Бір кісі келді де, уа Алланың елшісі, адамдардың арасынан жақсы қарым-қатынас жасауыма ең лайықтысы кім?" деп сұрады. Ол: "Сенің анаң" деді. Әлгі кісі: "Содан кейінше?" деп сұрады. Ол: "Сенің анаң" деді. Әлгі адам: "Содан кейінше?" деп сұрады. Ол: "Сенің анаң" деді. Әлгі кісі: "Содан кейінше?" деп сұрағанында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям: "Сенің әкең" деп жауап берді. Ара қатынасты үзбеу керек. Мұсылман адам 3 күннен артық ренжісуге болмайды. Қандай да бір ренжіс болса, бірінші барып, егер қандай да бір ренжіс болса, бірінші барып сұрағанды сол адам пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде айтқандай жәннатпен сүйіншіленеді. Кімде кім бірінші барып кешірім сұраса, сол адам жәннатпен сүйіншіленеді деген. Сондықтан иншалла мынау бірінші Алла Тағалаға ғибадат құлшылық жасау, және де ата-анаға құрмет қылу, ата-ананың қызметінде болу,
Және де соның бірінде Пайғамбар сасам айтып кеткен туыстық қарым-қатынас. Өте исламдағы орны өте мықты. Үзілген байланысты түзеу. Кейбір адамдар жақсы қарым-қатынаста болған кейбір туыстарымен ғана араласып, өзгелеріне мүлдем ат ізін салмай кетеді. Ал дініміз бізге туыстардың арасын алаламай, барлығымен бірдей деңгейде қарым-қатынас жасауға шақырады. Мұсылман адам не қылу керек? Қарым-қатынаста жақсы мәміледе болу керек. Яғни біреуді ренжітпестен, жүрегін ауыртпастан, ол адамды ренжіткеннен кейін ертең қанша кешірім сұрағанмен олардың арасында бәрібір бұрынғыдай қарым-қатынас болмай жатады екен. Бірге бір құрсақта өскен бауырлар бір-бірін көрмей кететін жағдайларға жетіп жатады. Олардың барлығы неден? Сол арадағы, яғни бір-біріне деген жақсы көру жоқ болғандықтан болады. Сондықтан бауырды, ата-ананы, туыстың қадірін тірі күнінде білген дұрыс болады. Солардың қадірін біліп, солармен бірге той томалағанда, жақсылығында, қиындығында әрдайым жанынан табылып, яғни соларға демеу болып жүрсе, бұл туған туысқан бір-бірімен жақсы қарым-қатынаста болады. Пайғамбарымыздан саллаллаху алейхи вассалям жеткен бір хадисте туыстық қарым-қатынасты үзбейтін адам деп, олар қандай болса, солай ғана жауап беруші емес. Туыстарының онымен байланысын үзгеніне қарамастан, араласуды тоқтатпайтын кісіні айтамыз деп айтылады. Олай болса, ағайын туысыңыздың сізбен араласуын күтпей-ақ, олармен өзіңіз жақсы болуға тырысқаныңыз жөн. Туысқандық қарым-қатынастарда өз арала сыйластық және сыйлық жасау. Бүтіп ислам шариғатына бұлай қараймыз, біз неке қиып жатқан кезде білеміз, мәһр дейтін нәрсе болады некеде. Ол бірінші әйел кісіге берілетін сыйлық. Не үшін беріледі? Оның бір себебі де, негізгі себебі арадағы махаббаттың артуы. Өйткені сыйлықпен арадағы махаббат артады. Туысқандық қарым-қатынас керек десеңіз, өзіңіздің туысыңыз, бауырыңыз емес, ініңіз емес, әкеңіздің ағасы емес, басқа бір бөтен болған, бірақ мұсылман бауыр болған жолдасыңыз сізге бір бағалы болған бір қаламды, бағалы болған бір затты сыйласа, сізге оған деген махаббатыңыз арта түседі. Оған деген көзқарасыңыз басқаша болады. Сол сияқты өзіңізге жақын болған туысыңызға бір сыйлық берсеңіз, араңызда мейірімдік оянады және осы сыйлық арқылы не алады? Арадағы байланыс түзеле кетеді. Өйткені Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям хадисі бар: араларыңда сыйлық жасасыңдар, осы сыйлық арқылы араларыңда махаббат артады деп. Туыстарға жәрдемдесу. Туыс адам дүниелік немесе басқадай көмекке мұқтаж болса, әрдайым оның қасынан табылуымыз қажет. Өз ара жәрдемдесу туысыңыздың сізге деген ынта ықыласын күшейтіп, мейірім мен махаббатын оятады. Енді біздің мұсылманның мейрамы Сәйдул Айям жұма күнде біз туыстарымызға барып, қалын сұрап, ауырып қалса, соған ауырып қалса көңілін сұрап, сондай қарым-қатынаста болуымыз керек. Қазір өкінішке орай сондай бір нелер кеп қалды. Тек қана адам өзін ойлайтын, енді жалпы олай деп көпке топырақ шашпаймыз, бірақ та өзінің туыс бірге туған ағайын іздемей жататындай сондай бір нелер кездеспейді емес, кездеседі қоғамда. Құдай өзі сақтасын, біз туысымызды іздеуіміз керек. Әрбір адам өзінің жақынын, өзінің туысын, өзінің тамырын тегін білу керек. Туысқа жанашырлық жасауымыз керек. Бірінші туыстан бастауымыз керек. Барлық жақсылықты жасаймыз ба? Сыйлығымыз болсын, болмаса барлық жақсылығымызды туысымыздан бастауымыз керек. Біз туысымызға қаншалықты жақсылық жасасақ, Алла Тағалаға да ертең иншалла біздің жүздерімізді жарық етеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям міскінге берілген садақаға садақаның ғана сауабы бар, ал туысқа берілген садақаға екі сауап жазылады. Садақа бергендігі және туыстық қарым-қатынасты сақтағандығы үшін деп айтқан. Бір адамдарға бір отбасында жақсы жағдай беріп қояды. Алла Тағала оның бірін екі қылып жақсы жағдайға түседі. Бірақ сол арқылы басқа туыстарына жәрдемдесіп отыру. Яғни менде ғана болды, сендерде жоқ, сендердің жағдайларың жоқ деп оған қарап отырмастан, туыстарына, ағайынына не қылып отыру керек? Көмектесіп, соларға да жәрдем беріп отыру керек. Яғни садақасы болса да, айтады ғой Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям, бірінші садақаны кімнен баста дейді? Өзіңнен баста, өзіңнен кейін туған туыстарыңнан баста дейді. Яғни жақын адамдарыңа, туған туыстарыңа, соларға бер дейді.
туыстарды жақсылыққа шақыру. Мұсылман адам бүкіл адамзатқа ақиқатты жеткізуге міндетті, бірақ туыстығы бар жақын адамдарды жақсылыққа шақырудың міндеті бәрінен де жоғары тұрады. Алла Тағала Құранда пайғамбарымызға саллаллаху алейхи ва саллям жақын ағайындарыңа ескерт деп бұйырған. Оларды жиі зиярат ету. Егер алыста тұратын болса, жиі-жиі барып хал жағдайларын сұрап тұру. Егер бара алмайтын жағдай болатын болса, қазір біздің дүниеміз дамыған заман 21-ші ғасыр. Звандап, қоңырау шалып, олармен хабарласып, жиі хабарласып тұру. Екіншіден оларды қонаққа шақыру. Яғни қонақ күтумен олардың да сізге деген көңілін не аласыз, жібітесіз. Арадағы қарым-қатынас болады. Және де үшіншіден олардың басындағы бар қайғысын немесе бар қуанышын тең бөлісу. Көбісіміз осы жағдайда не аламыз, қапа қалып жүреміз. Өйткені біреуде бар болса, туысқандарымызда көре алмаушылық пайда болады, жоқ болса бере алмаушылық пайда болады. Негізінде осылай қарым-қатынас түзеу барысында осы әрекеттерді жасайтын болсақ, біздің қарым-қатынасымыз не жақсара бастайды екен. Сондай-ақ, туыстардың кейбір жаман мінез-құлықтарына көз жұма қарағанымыз жөн. Бес саусақ бірдей емес. Бір бауырыңыз жұмсақ мінезді болып жолығуы мүмкін, ал өзгелері қаттылық танытып жатады. Туысыңызбен жолыққан кезде имандылық тақырыбы қозғалса, Алланың берекесі жауатыны сөзсіз. Пайғамбарымыз алсам өзінің және де өзінің кіші әкесі Әбу Талибке жалынады. Айтшы, дінді қабылдашы, бұл ертең не саған «Лә иләһә илләлла» Алладан басқа тәңір жоқ, «Мұхаммәд расулулла» Мұхаммед оның елшісі деп айт, ертең мен саған шафағатшы боламын дейді. Сөйтіп өзінің туыстарына өте мейірімді, өте жанашыр болған. Өзінің не айтып отырмын, не жақсылық бастаса да туыстарынан бастаған. Сол Әбу Жәһіл болсын, Әбу Талиб болсын, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям олардан еш уақытта қол үзіп кеткен жоқ. Біз туыстарымыз бізге бір кішкене енді адам болған соң ренжісіп болады. Сондықтан иншалла егер ренжісіп жатсақ, бір-бірімізді кешіруге тырысайық. Мынау балдарды тәрбиелеген кезде жалпы оларға да көпшіл болуды және ағайынға көмектесу, былай айтқанда эгоист дейді ғой, жаңағы жалғыз өзі ғана, өзім ғана болсам деп кейбір балдар солай өседі де, кейіннен ешкімге жаңағы қол ұшын бере алмайтын, қайырымдылық дегенді білмейтін болып жатады. Ата аналар сол балдарын кішкентайынан беруді, яғни көмектесуді, жәрдем беруді кішкентайынан үйретіп тәрбиелесе, ол ертең өсе келе ағайын туысқа қарайтын, жан жағына қарайласып өсетін, қолы ашық жомарт жан болып өсетіні ақиқат. Біз кішкентайынан балаларымызға сенің ана ағаң, сенің мына әпкең өте жақсы кісілер деп тәлім тәрбие беріп, олардың жүректеріне олардың жақсылықтарын кіргізе беруіміз керек. Олар егер өзіміз олармен жақсы араласа алмай жатсақ, баламызға олай жол беріп қоймауымыз керек. Әйелімізбен, келіншегімізбен отқан кезде бір туысқаныңыз, ағаңыз, ініңіз, әпкеңіз жайлы, қарындасыңыз жайлы жаман сөздер мүлдем айтпау керек. Өйткені бала оны естігеннен кейін жүрегіне соны қабылдап, тура сізден де мүмкін жаман жиіркенішпен оларға қарап, ертең ұлғайғанда арадағы қарым-қатынас мүлдем не алып кетуі мүмкін, өшіп кетуі мүмкін да. Әркім өзіне өзі туысқандарыммен қатынасым қандай деңгейде деп есеп беріп жүрсе, нұр үстіне нұр. Бабаларымыздың ағайынмен жауласпа, басың азаяды, көршіңмен дауласпа, асың азаяды деген өсиетін естен шығармайық. Сонымен туыстық қарым-қатынас тақырыбын мына төмендегідей жолдармен қорытсақ болады. Туысқан адамдармен тату болу керек. Туыстармен араздасуға болмайды. Туыстармен арадағы үзілген байланысты жалғау міндетті. Туыстар көмек сұраса, жәрдемдесуіміз қажет. Туыстарды жақсылыққа шақырып, жамандықтан тыйғанымыз жөн.